Сәлеметсіз бе? Онлайн мектепте белгілі бір пән бойынша сыныптың күнтізбелік тақырыптық жоспарын басқа сыныпқа қалай көшіруге болады? Ол үшін сол жақ мәзірдегі мектепті басқару бөліміндегі КТЖ күнтізбелік тақырыптық жоспар бөлімшесіне кіріңіз. Сыныпты таңдаңыз. Көру батырмасын басыңыз. Осы сыныпта оқытылатын барлық пәндер тізімін көре аласыз. Пәнді таңдаңыз. Көру батырмасын басып, сол пән бойынша барлық күнтізбелік тақырыптық жоспарларды көруге болады. КТЖ-ны көшіру батырмасын басыңыз. Қай сыныпқа көшіру керек екенін таңдаңыз. Бұл тізімде қоғамдық гуманитарлық бағыт бойынша және жаратылыстану математикалық бағыт бойынша және оқыту тілі бойынша қол жетімді сыныптар көрінеді. Назар аударыңыздар. Бұл КТЖ тақырыптарын басқа сыныпқа көшіргенде, көшірілетін сыныптағы қазіргі тақырыптық жоспарлар толығымен жойылады. Көшірілетін сыныпты таңдағаннан кейін растау батырмасын басыңыз.